Қарағанды облысындағы кәсіпорындар кедендік одақтың арқасында өз өнімдерін Ресей мен Белоруссияға экспортқа шығарудың көлемін арттырып отыр. Ал Еуразиялық экономикалық одақ өз жұмысын бастаған кезде бұл бағыттағы көрсеткіш тіптен еселене түспекші. Сондықтан да үш ел басшысының жаңа құрылым жөнінде келісімге қол қоюын қарағандылық өндірушілер қуана қолдап қарсы алды. Осы орайда біздің Қарағандыдағы тілшіміз Руслан Нұрланұлы бізбен тікелей байланысқа шықты. Руслан, жалпы қарағандылықтардың Еуразиялық экономикалық одаққа деген көзқарасы қандай? Үштік одақтан үркудің қажет жоқ, мұны қарағандылық кәсіпкерлер жақсы біледі. Жалпы өткен жылы қарағанды кәсіпорындарының Ресей, Беларусь елдерімен тауар айналымы 2 миллиард долларға жеткен. Сәйкесінше кәсіпорындар сұраныс шеңбері кеңейген сайын бәсекелестікті сезініп, тауар сапасына мән беруде. Мәселен, Саран қаласындағы бұл зауыт индустрияландыру картасына кірген. Телекоммуникация саласына қажетті кабель түрлерін өндіреді. Жылына 15 мың шақырым кабель шығарады. Өнімі ел ішінде ғана саудаланбайды, тікелей Ресейге де экспортталуда. Осы ойлаймыз енді, осы біздің тауарлар Беларусия, Россияға жол ашылып, да жұмыстарымыз алғаша жүреді дейміз. Біздің тауарларға енді сапасын көтереміз дейміз. Жалпы Қарағанды облысы бойынша 600-ден астам кәсіпорындар өз өнімдерін Ресей мен Беларусь елдеріне шығаруда. Аймаққа келіп түскен импорт 45%-ті, ал шығарылатын экспорт 55%-ті құрап отыр. Еуразиялық интеграцияның тиімділігі зор, үш елдің арасында барыс-келіс, алыс-беріс ұлғаяды. Қазірдің өзінде Қарағанды облысы Ресей, Беларусь елдерімен экономика, ғылым, мәдениет және тағы басқа салалар бойынша 39 келісімге қол қойған. Бұл бағытта жұмыстар әлде болса жалғасып табады. Әріптестер, сөз кезегін өздеріңізге беремін. Рахмет, бізбен байланыста болған Қарағанды облысындағы меншікті тілшіміз Руслан Нұрланұлы.